Сәлем, достар! Менің каналыма қош келіпсіздер. Лайк басып, подписка жасап отырыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, яғни өзімнің пайдалы лайфхакын бөліскім келіп тұр. Посылка заказ бергенде, басқа қаладан сізге салып жіберетін болсақ Қазпочтадан, сол посылкаңыз қай жерде келе жатыр, соны білу үшін бізге ең бірінші Google керек. Гуглге пост kz деп жазамыз. Жазғаннан кейін бізге бірнеше бетті шығарып берді және оның ішіндегі үшінші көк таңбалы тұрған «Казпочта обслуживание посылок parcels app» деп тұр, соны басамыз. Соны басқанда осы терезе ашылу керек және мына жерге «Введите номер обслуживания» дегенде, яғни сізге жіберген адамда сыртында трек номер бар, ұзын сан, кезекте аяқталатын, соны жазасыздар. Мына жерге мен жазып қойғанмын, соны мына жерде баса қоямын. Негізі бір жазып қойсаңыз, тұрады. Және бүйтіп рекламаның асты, реклама шығады көп, астына түсе береміз. Астына түскенде, міне, менің посылкам келіп тұр. Ең астына түскенде қай күні салды? Міне, 23-інде салған маған, 24-інде, міне, келген, жүріп келе жатыр. 28-інде Нұр Сұлтан қаласына келген. Нұр Сұлтан қаласынан және маған келіп тұр, міне, Атырауға келді және менің алатын почтама, Ақжардағы почтаға келіп тұр. Міне, мен осыны алуым керек. Осылай, достар, осы сайт арқылы өзіңіздің келе жатқан почтаңыз қай жерде келе жатыр, қашан алуға болады, яғни осындай осылай біліп, қарап отыруға болады. Достар, егер видео пайдалы болса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Рахмет!